бұрынырақта алмалы деп айтушы еді, енді оны ақылды дегенге алмастыратын уақыт туғандай. Себебі алғашқысы сағымға айналды, есесіне екіншісі сабырға шақырады. Әңгіменің Алматы жайлы екенін аңғарған боларсыздар. Нұрсұлтан Назарбаев Қырғыз Республикасына сапарынан кейін Алматы қаласына аялдап мегаполистің тыныс-тіршілігімен танысты. Бір қатар нысандар алады. Бұрынғы жүктелген міндеттердің қалай орындалып жатқанымен танысты. Ұмытпаған боларсыздар, қаланың сәулеті мен Алатау инновациялық паркіне қатысты президент тарапынан сын айтылғанын. Сол кездегі көріністі көзге елестетіп сөйлейікші. Әрине, алып шақырға Алатау сән береді. Оған дау болмас, ал қаланың ішіне еніп кетсеңіз, ерсі көрінетін ескі ғимараттар толып тұр демейік, бірақ болды. Бірізділік мәселесінде де біраз түйткіл жиналып қалған. Көлік қозғалысының ыңғайсыздығынан да қала көш басында тұрды. Бұл қара құлыптың салдары. Осы жағдайды реттеп, алдын ала жоспарлайтын мекеменің есігіне салынған қара құлып. Алматының бас жоспарын жасайтын ғылыми зерттеу институты тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында жұмыс істеген, кейін жабылып қалды. Президент сол мекемені қайта құруды тапсырған. Қайта құрылды, оның әсерін Алматыға барған адамның сезері анық. Мегаполис жаңарып жатыр, жаңа технологияға сай. Алыптың аты алып, сондықтан туындайтын түйткілдері де ауқымдырақ болады. Мегаполистің ең маңызды мәселелерінің бірі экология. Көліктің көптігі атмосфераны көзді ашытатын көк түтін етіп жатыр. Біле білсеңіз, көлік түтінінің құрамында 200 түрлі химиялық зат болады екен. Олар ауаны уға айналдырады. Әрине, ауыспалы мағынада. Соның салдарынан тыныс алу жүйесінің аурулары 44%-ке дейін артыпты. Мұны аққылатты абзал жандар айтып жүр. Ал мұның шешімі жасыл технология. Алматы осы жағынан алға озғалы тұр. Оған президент сапарында куә болдық. Тілшіміз Әсем Қабылбек әңгімелейді. Қала адамдар үшін Алматы шаһарының билігі жарты жылдан бері осындай ұстаныммен қаланың тарихи бөлігін жөндеуге кірісіп кетті. Яғни даниялық сәулетші Ян Гейлдің тұжырымдамасы бойынша қаланы тұрғындарға қолайлы етудің тұжырымдамасы сатылай жүзеге асырылмақ. Соның арқасында Алматыда жаяу жүргіншілерге арналған жолдар мен веложолақтар көбейген. Алматыға жұмыс сапарымен келген мемлекет басшысы бірнеше даңғылдарды аралап көрді. Жаз бойы мегаполисте ұзындығы 160 шақырым болатын 150-ден астам көше жөнделіпті. Соның ішінде ерекше атап өтерлігі Абай және Нұрсұлтан Назарбаев даңғылдары. Қаланың тарихи орталығы жаңа кейіпке еніп, көпшіліктің сүйікті мекеніне айналған. Веложолақтар спортпен белсенді айналысатындар үшін өте қолайлы. Мынау сіз көріп отырған көше мүлдем басқаша болатын. Біз жабайы сауда орындарын жойып, мұнда ақпараттық орталық ашып, веложолақ салдық. Қарама қарсы тұрған ғимараттың сыртқы сәулетін қалпына келтірдік. Алматыда қоғамдық көліктерге қатысты өзгерістер жетерлік. Президентке жүрдек автобустарға арналған дәліз таныстырылды. Жолаушыларды діттеген жеріне тез жеткізуде таптырмайтын жүйе. Жылдамдығы жоғары автобустарға арналған дәліз әлемдегі ірі мегаполистерде бұрыннан қолданылады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Алатау инновациялық технологиялар паркінде электроавтобус құрастыратын зауыттар алады. Алматыда көлік нөпірін азайтып, экологиялық ахуалды тұрақтандыру өзекті мәселенің бірі. Қала басшылығы қоршаған ортаға зияны тимейтін қоғамдық көліктерді көбейтпек. Falcon Eurobus Қазақстан, Германия және Гонконгтың бірлескен жобасы. Дыбыссыз әрі экологиялық талаптарға сай көліктің сапасын президентте сынап көрді. Қаншадан отырады? 30 орындық, жалпы 88 орындық өзі. Орындығы 30. 30. Тұрған кезде 80. Тұрғанмен 88 орындық. Мынаның барлығын біз болашақта өзіміз жинаймыз осы жерде. Мынаның мүмкіншілігіміз бар. Қазір бұл жерде сапалы осы түрде шақырып жатқан компаниялармен сөйлесіп жатырмыз. Мына стеклосын, құзығын, алюминий заводтар бар. Бәрін запрошасын жинап жатырмыз. Жақын арада жинап, жылдың аяғына дейін өз запорожецаны көбейтеміз. Зауыт жылына 100 электроавтобус құрастырады. Дайын көліктерді алыс жақын шетелдерге сату көзделіп отыр. Ең бастысы Алматыдағы экологиялық ахуалды жақсарту. Экология мәселесі Алматыда бірінші орында тұр. Сондықтан газға ауыстыру, электроавтобустар жүргізу,
атмосфераны ластауды төмендетуді мәселесі, сондықтан қолдаймыз осындай тапсырмаларды. Мына шын айтқанда өте керек. Алматыға ғана емес, басқа қалаларға да кейін. Алатау инновациялық технологиялар паркі Алматы қаласының басты драйвері. Ғылым мен озық технология тоғысқан жер. Бір шетіне мұндағы өндіріс ошақтары қаладағы күрмеулі мәселелерді шешуге ат салысады. Жаһандағы ғылым озық жұрттың бірі Жапония. Тау етегіндегі қала лай көшкіні мен селден сақтанатыны белгілі. Осы орайда Алматыдағы таулардың беткейлерін нығайтатын, арналар мен бөгеттерді қалпына келтіруге қажет өнімдер шығаратын Токио Роуп Алматы зауыты жұмыс істейді. Это качество 50 лет минимум. А мы на нахуямся, да? Его когда сель сорвалась, все снесло. Еще хуже. Ну, зато здесь металл просто покрутится. Это вот сейчас вот мы укрепляем, так называемый. Әріптестік екі тарапқа да тиімді. Президент зауыттар алып, дайын өнімдермен танысты. Алматыдағы зауыт әлемге әйгілі Tokyo Group Manufacturing корпорациясының еліміздегі бөлімшесі. Жылына 17 000 тонна түрлі мыс өнімдерін шығарып, экспортқа жөнелтеді. Тау-кен өндірісі мен төтенше жағдайлар қызметінде жоғары сұранысқа ие. Жаһанға танымал корпорация ірі жобаларға арнап өнім әзірлейді. Соның бір мысалы құрлық арасын жалғайтын көпірлер. Инвесторлар Қазақстанда жұмыс орындарын көбейтпек ниетте. Біздің компаниямыздың Қазақстан аймағында ашылуы бизнестің дамуына әсер етті. Бұл жақтан білікті мамандарды тез таптық. Зауыт кестеден қалмай жұмыс істеп келеді. Индустриалды аймақта инвестор ретінде барлық көмекті алып жүрміз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 2016 жылы Tokyo Roup Алматы зауытын Жапонияға жасаған ресми сапары барысында ашқан болатын. Жапондық автоматтандырылған өндіріс орны ТМД бойынша тек Қазақстанда ғана бар. Шикізат жергілікті жердікі. Тараптар екі елге ортақ ірі жобаны одан әрі жандандырмақ ниетте. Зауыт туралаған президент ежелгі дәстүрі бойынша дарума қуыршағының көзін қарандашпен бояды. Бизнес тілімен айтқанда, алға қойған мақсатқа жету үшін серіктестер бірлесіп жасайтын көне рәсімдердің бірі. Түпкі мәні – телегей табысқа жету деген наным. Вы говорили, что наши народы похожи, и наши инструменты тоже похожи. Мы похожи. Ты масло, да? Это вот масло. Индустриалды аймақта кабель өткізгіш өнімдер шығаратын ресейлік КМК Investment зауыты жұмыс істейді. Қазақстан мен Ресейдің ортақ жобасы. Бұл жерде өндірістік кабель желілерінің сан алуан түрі шығарылады. Это все мы выпускаем, да, уже наладили производство. Safety line, это как раз даже жилых комплексов, где безопасность важна, самое важное, да. Интегрированы все эти умные технологии здесь. Елбасы зауыттың тыныс-тіршілігімен танысып, жұмысшылармен тілдесті. Кәсіпорынның бүгінгі қызметкерлері оның құрылысынан бастап ат салысқан мамандар. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, біздің зауытқа қош келдіңіз. Сізді көргенізге өте қуаныштымыз. Менің есімім Спатаев Өркен. Бұл зауыт басталғанда прораб болып бастап, қазір бас инженер болып істеймін. Және бұл құрылыстан басталғанда зауытта қалдым. Иә. Және бұл зауытта жаңа технология мен кабель өңдеу мамандығын игердім. Менің айтайын дегенім, мен қарапайым отбасынан шығып, осындай зауытта беделді жұмыс істеп, семьяма жақсы жағдай жасап, болашаққа нық қадам басып келеміз. Осының бәрі біздің мемлекетіміздің арқасы деп ойлаймын. Сізге, Нұрсұлтан Әбішұлы, үлкен рахмет. Мен осы жерде зауыттың тазалығына жауап беремін. Менің 6 балам бар. Үлкен ұлым осы жерде практикасын өткізді. Өте қуаныштымыз. Айына 2 рет жалақымызды беріп тұрады. Жағдайым жақсы. Мына ұжымға да үйреніп қалдым. Өте көңілді ұжым. Бір отбасы сияқтымыз. Президент индустриалды парк орналасқан аймақтың дамуына тоқталды. Жаңадан құрылған аудандарда жұрт жұмыссыз қалмауы тиіс. Новый район Алматы, Алатаушы. Потому что внутри города развиваться уже некуда. А здесь такие просторы. Переносить предприятия из города Алматы сюда. Здесь можно развиваться дальше. Развивается район. Здесь провели универсиаду. Такие спортивные сооружения, такие дома красивые. Не только спортивные, культурные. То есть развивается нормально, и центр города недалеко. А что там в центре города делать? Здесь все у вас есть. Поэтому индустриальная программа Казахстана развивается. Вот один из примеров.
Шахардағы адам санының көбеюі, урбанизация мәселесі шұғыл шешім қабылдауға мәжбүр етеді. Президент Нұрсұлтан Назарбаев Алматы бас жоспар ғылыми-зерттеу институтына барды. Айта кетейік, елбасы қала тұрғындарының саны өсетінін ескеріп, қаланың бас жоспарын әзірлеуге жауапты институтты қалпына келтіруді тапсырған болатын. 9 қабатта су жаңа ғимарат тұрғызылды. Алматының бас құжатымен танысқан президент озық технологиямен қаланы басқару жайын сөз етті. Все делать разумно. Развитие разумное, необходимое развивать количество людей, транспорт, улицы, пешеходы, проходы, переезды по вопросам безопасности правоохранительных органов. Тоже можно следить сейчас. Это даст возможность, может быть, сократить количество полицейских. Камеры установить, освещение сделать лучше. Алматы бас жоспар ғылыми-зерттеу институтында цифрлы геоақпараттық орталық жұмыс істейді. Ғимараттың бірінші қабатында Алматыдағы сәулет өнерімен қаланың қалыптасу тарихымен 3D форматында танысуға болады. Қалада тұрғызылатын ғимараттардың сыртқы келбеті цифрлық технологиялармен жабдықталмақ. Орталық смарт жүйе арқылы басқарылады. Сырттан қалаға қатынайтын көлік нөпірі, тасжолдардағы ахуал, жолаушылар тасымалдайтын қоғамдық көліктердің қызметін бақылауға мүмкіндік зор. Это наш ситуационный центр, это платформа больших. Бұл ақпарат жиналатын басты орталық. Онлайн режимде жан-жақтан түрлі сала бойынша жиналған деректерді топтастырады. Сол арқылы мамандар жедел шешім қабылдай алады. Бүгінгі күні ақпарат көзімен бөлісетін 10 мекемемен тығыз жұмыс істейміз. Келешекте бұл тізімге тағы да 17 мекеме қосылады деп жоспарлап отырмыз. Планируем еще подключить 17. Крупные такие страны, как Канада, Австралия, Мексика. Имеет урбанизацию сегодня 80%. Мы в Казахстане 57%. И где будет происходить? Конечно, в крупных городах. Их не так много. Астана, Алматы, теперь Чимкент, другие города. Хотим мы, не хотим, будут все равно ехать сюда, в Алматы. И вот как нам справиться с этим потоком? Вот это в генплане и в будущем развитии города надо думать. Конечно, внутри здесь нет уже места. Ну, есть кое-что, но не так для этого. Поэтому вот районы Алатауский, Наурызбаевский район, да. Это как раз это то, что надо. Надо дать людям возможность строить собственные дома и дать приусадебный участок им. И тогда он себя будет обеспечивать и комфортно будет жить. Вот это надо думать. С другой стороны, я думал, например, ограничивать, насколько можно раздувать город. Правильно? И вот этот баланс должен быть. Алматы ел экономикасының негізгі доноры. Сондықтан жұрттың жан-жақтан оңтүстік Астанаға ағылуы заңдылық. Қазақстандағы ішкі жалпы өнімнің 20,9% иеленіп отыр. Қала көлемі соңғы 10 жылда 2 есеге өскен. Жаңадан Алатау және Наурызбай Батыр аудандары құрылды. Енді алдағы бірер жылда қаланың шекарасын ұлғайту тиімсіз. Сондықтан мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қаланың ішіндегі аудандарда жан-жақты дамытуға ден қоюды тапсырды. Әсем Қабылбек, Руслан Жакиев, Еділ Ермекбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен 7 күн Алматыдан.